Сакура. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер, достар. Бүгін, короче, мен Супермен, мен осы скинге мән бермең. Короче, Супермен мен халық бір-бірімен мен күштімін деп ерегесіп қалып, сөйтіп үй салып жарысқан, достар. Бүгін біз соған баға беретін боламыз. Видеоға лайк басыңыздар. Лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, достар. Қазір мен настройка от первого лица қойып алайын. Қазір. Міне ол екеуі. Менде қатып кетті Майнкрафт. Міне ол екеуінің үйі. Сыртынан қарайық, бірінші кімдікінен бастаймыз. О, халық тұр ғой мына жақта. Сәлем, достар, лайк баспаса, лайк баспаса, лайк. Ал, кір, кір, кір. Тоқта. Бірінші сыртынан көрейік үйді. Халық, өзің ойың, кім жеңеді деп ойлайсың? Әрине мен ғой, әрине мен. Халық, иә, достар, өзім жеңем дейді. Мынау немене қойып тастаған, қазір көреміз, жарайды. Мыналар енді қате кеткен шығар, бұза салайық. Сыртынан нормальный екен. Енді Суперменнің үйін қарап қайтайық сырттан. О, С деген жазуы бар мына жерде. Лайк басыңдар, достар. Ал, халықтың үйінен бастайықшы мәйлі. Өзі кіргіз, кірді, кір деп тұр ғой. Ош, кірген бойда мына жерде. Бас сен салып қойып, ей! А, жерге тақалып қаласың ба, не білемін? Да, қараңдар, достар. Изумруд салып қойыпты. Халық қарамай тұрғанда изумрудын алып алайын ба десе. Жарайды. Ой, төсегі үшеулік, достар, халық мощный. Міне, достар, үстінде. А, мынау шай ішетін жер ғой. Халықта бәрі енді өзі де жасыл болған соң, жасыл ғой халықта деген. Тағы да изумруд. Изумруд жақсы көресің ба, не? Чё? Чё за сандық? Шалқар қойып қойыпсың. Енді супер кім ашып қойған? Суперменнің үйін көрейік. Мына ашқан жерден кітаптар. Мына жерде басып. Ұйықтайтын жер. Мына жерде телевизор. Қараңдар, достар. Мына жителдер ту жағаласа береді. Кетіңдерші бір, кет, кет, кет. Достар, міне сыртынан көрсетейін. Енді Суперменнің үйі сәл коробка сияқты ма бірдеңе, бірақ мына заттар әдемі екен. Өздеріңіздің бағаларыңызды осы видеоға комментарияға жазып кетіңдер, достар. Сіздерге осындай жарыстырып видео түсіргенім ұнай ма? Ұнаса плюс қойып кетіңіздер, достар. Мына жителдер де осы. Достар, сау.